Барлықтарына сәлем. Мен прокружок айдарының жүргізушісі Мұхаммедәлі боламын. Бүгін біздер IT класспен танысатын боламыз. Кеттік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз? Мен прокружок айдарының жүргізушісі Мұхаммедәлі боламын. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Мен IT технология үйірмесінің жетекшісі Нұрбол Мұсаұлы. Осы үйірме туралы қысқаша ақпарат айтып кетсеңіз. Біздің үйірменің аты IT технология үйірмесі 2018 жылы ашылған болатын, яғни Нұр Отан партиясының Елбасының қолдауымен IT класс болып ашылған. Бұл біз үйірмеде үш бағыт бойынша жұмыс ұстанамыз. Яғни ол бірінші робототехника бағыты, екінші Arduino, үшінші 3D модельдеу. Жалпы бұл бағыттардың негізгі атауы STEM деп аталады. Оқушылардың жұмыстарымен таныстырып кетсеңіз. Иә, әрине, жүре қойыңыздар. Ең бірінші бізде оқушымыз мына Елесов Асылжан деген Roblox Studio бағдарламасындағы осы IT класстың 3D модельдерін ұсынып жасап отыр. Асылжан, айтауы. Қош келдіңіз, менің атым Елесов Асылжан. Бұл Roblox Studio бағдарламасында құралған біздің IT классымыз. Roblox Studio ол платформада движок та саналады, бірақ оған тоқталмайық. Бізде бастысы IT класс. Біз оның ішіне кірсек, барлық әр детальді көре аламыз. Және де оның ішіне ойнауға болады. Бұл затты сен қанша ай жасадың? Бұл айталық та төрт, үш немесе төрт айда істедім. Жақсы. Сен мұнда қаншадан бері келіп жүрсің? Мен мұнда 2021-дің қыркүйектен бастап оқып жатырмын. Жақсы, рахмет. Енді келесі оқушылармен жұмыстарыңды танысайық. Келесіде бұл бір екінші бағыт бізде мына робототехника бағыты деп аталады. Яғни бұл Лего жабдықтары бойынша біздің оқушыларымыз әртүрлі роботтарын құрастырады. Яғни міне бізде Райымбек, Зейін, Әлислам деген оқушыларымыз, яғни оқушылар өздері түсіндіріп айта кетсе. Саламатсыздар, менің аты жөнім Құрманғалиев Алислам. Мен IT технология үйірмесіне қатысамын, робототехника бағытына. Мен мұнда сумо роботын жасап жатырмын. Аға, сен осы үйірмеге қанша жыл қатысып келе жатсың? 4 жыл. Сол 4 жылдың ішінде қандай қандай заттар жасадың сен? Үлкен, мысалы, ғимараттар немесе роботтар, пілді, маймылды, түрлі-түрлі роботтарды, робот пылесос мысалы, және де жарыстарға арналған робот, ол сумо роботы, кегерлинг роботы, биатлон роботы және де тағы да басқа роботтар. Алда қандай роботтар жасағың келеді? Адамның роботын. Кәдімгі шын адам сияқты да? Иә. Аха. Келесі оқушылардан сұхбат сұрайық. Өзіңді таныстырып кетсең. Сәлеметсіз, менің есімім Габдуллин Райымбек. Мен IT технология үйірмесінің робототехника саласына қатысамын. Мен осы салаға бір жылдай қатысамын. Аха. Рахмет. Келесі оқушымен таныссақ. Өзіңді таныстырып кетсең. Менің есімім Мағал Зейін. Мен робототехникаға қатысып жүргеніме 2 жыл болды. Ағай, мен де осылардың арасына қосылып кетсем бола ма? Мен де роботтар жасағым келіп тұр. Иә, әрине, қазір онда Әлислам деген оқушыға айта қояйық, саған барлығын түсіндіріп, қалай құрастырылатынын айтады. Аха, рахмет. Мұхаммедәли, мында кел. Қазір сен бұл датчикқа бұл тоқты қосуың керексің. Неге біз осыны қосуымыз керекпіз? Себебі біз оны қоспасақ, ол жүрмейді, ол көрмейді. Сонда бұлардың да көздері бар ма? Иә, адам сияқты олар сезе де алады. Олардың сезетін, көретін жерлері қай жерде? Олардың сезетін, көретін жерлері ол датчиктар. Міне, ультрадыбыстық датчик, ол мысалы көреді және де сезу мүмкіндігі де бар. Датчик, түс датчигі, ол түспен жүру немесе түстен кету немесе түстен арырақ бару. Біз сияқты мысалы жарды көргенде басқа жерге бару немесе жардан ары қарата кету немесе есікті ашу, есік тұрса. Енді мен де істеп көрейін дедім осындай роботтарды. Міне, қазір осы ультрадыбыстық датчикті мына ішке қондыр. Мен негізі оңай деп ойлап едім, бірақ қатты қиын екен мыналарды қондыру. Бірінші мына ультрадыбыстық датчикті ал бірінші қолыңа. Енді Бірінші тоғын осыны қондыр. Тоғын қондыр, иә. Осылай, міне, енді сенің роботың көре алады. Осы роботты енді ана істеп көрейік, қалай жұмыс жасайтынын көрейік. Әрине, әрине. Бұл не? Бұл сумо және кегірлинг аренасы. Аха. Бұл сонда сумо роботы да? Бұл бізде сумо роботы 25-ке 25. Біз оны жүргізу үшін біз әрдайым бірінші программа жасауымыз керекпіз. Міне, сол программаны қосамын. Міне, ол бірінші іздейді. Мысалы, менің қолым оның қарсыласы. Қолымызды қойып қалса, ол Бұл сонда жақсы көріп тұр да? Қанатты итеріп тастайды оны. Аха. Қайтадан істеп көрсек. Өзім басып Өзің істеп басып қарай. қара. Міне, ортасына бас. Алшақ кетесің де, қолыңды көрді. Немесе қолыңды көргенде ол оған, егер де сенің қолыңа қиын болса, ол барады да, алдайды да, артқа кетуі мүмкін. А, сонда бұл алдау, иә? Иә, алдау тәсілі ол. Бұлардың да как-то адам сияқты милары да бар да? Кейде болады, бірақ көбінесе болмайды, өйткені программаны именно өзіміз жасаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай, робототехника оңай емес. Бұны программалау, оны құрастыру қиын жұмыс. Бұның артында қаншама еңбектер жатыр. Сол үшін, балалар, робототехникаға келіңіздер. Осы үйірменің нәтижесі неде? Иә, өте жақсы сұрақ. Біз балаларға әр робототехникалық детальдарымен құрастыруды үйретіп, әр деңгейде жеткіземіз. Яғни осының барлығы біздер тек қана құрастырып қана қоймай, оқушылар бұл құрастырған әр робототехникаларын жарыстарға қатысады. Яғни қалалық жарыстарға, облыстық, республикалық жарыстарға қатысып, жүлделі орындар алып жүр. Қазіргі таңда айта кететін Жақсығалиев Артур мен Мағал Зейін деген оқушымыз бізде робототехниканың халықаралық олимпиадасы болып жатыр, соның республикалық кезеңіне жолдама алды. Бұйырса, осы маусым айында барып, олар жарысқа қатысып шығады. Одан бөлек біздер оқушылармен бірге IT біздің таңдауымыз деген ғылыми жобаны бастаған болатынбыз. Оның бір ерекшелігі, біз оқушылармен бірге осы үйретіп жатқанымызды барлық еліміздің оқушыларына онлайн түрде оқытамыз. Яғни ол ғылыми жобамызда, міне, көрсете кетейін. Бізде робототехника, міне, 3D STEM роботтардың құрылысын, жұмысын және қолданылуы мен компьютер ғылымдарын біріккен саласын дамыту болып табылады. Яғни осы арқылы біздер оқушыларға YouTube бейне порталында, Instagram, Facebook және TikTok әлеуметтік желілерінде өзіміздің аккаунттарымызды ашып, ары қарай оқушылармен бірге жұмыстанып, жұмыстарымызды көрсетеміз. Осымен Прокуржок айдары мәресіне жетті. Тіркеліп, лайк басып және пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сіздермен болған мен, Мұхаммед Али.